облыс әкімі асқар мырзахметовтың төрағалығымен облыстық ішкі істер департаментінің 2014 жылғы 8 айда атқарған жұмыстарының есебі тыңдалды департаменттің атқарып отырған жұмыстары жөнінде департамент басшысы асқар оспанов хабарлама жасады ол өз сөзінде есепті кезеңде ауыр және аса ауыр қылмыстардың 27 жеті пайызға қасақана кісі өлтіру фактілері 85 тен 73 үшке немесе он төрт төмендеп отырғанын баяндап бұрын сотты болғандар мен жасы кәмелетке толмағандармен Масхаде хәлде орындарда көше және топпен жасалған қылмыстардың саны кемі отырғанын мәлімдет. күн тәртібіндегі мәселе бойынша облыс прокуроры ибрахим иманов та баяндама жасады полиция қызметінің жеке құрамы мемлекеттік қызметші этикас талаптарын жұтпай орындау тиіс екендігін еске отырып азабаттардың ары шағымын қарауда ондағы мәселердің шешімін созбалаңға салмауды тапсырды жол көлік оқиғаларының алдын алу мақсатында пәрменді жұмыстар атқару керектігіне көңіл бөлді жиынды қорытындылаған облыс башысы асқар мырзахметов ішкі істер департаменті тарапынан атқарылып жатқан жұмыстар ауқымды екендігін айта отырып бұл саладаға назар аударлыу тейіс мәселе қылмыстың салдарымен емес оның себебімен күрес жүргізу басты міндет екендігіне тоқталды